Жыл басынан бері 44 мың борышкердің берешегі есептен шығарылған. Яғни банктер мен микроқаржы ұйымдар өз капиталы есебінен төлемін 90 күннен аса мерзімге кешіктірген әлеуметтік осал топ өкілдерінің кредитін кешірген. Сондай-ақ 1 миллион 400 мың тұрғынға несие мерзімін ұзарту, айыппұлын кешіру секілді жеңілдіктер ұсынылуы ықтимал. Демек, енді қаржы ұйымдары өмірлік қиын жағдайға тап болған қазақстандықтардың несиесін толық не ішінара кешіруге міндеттелуі мүмкін. Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі қойған талап осы. Дәл қазір қазақстандықтар алған тұтынушылық несие көлемі 21,7 триллион теңгеге жеткен, ал өткен жылы бұл сома 18 триллион теңге көлемінде болған. Демек, халықтың несиелену деңгейі төмендеп жатқан жоқ. Көп депутаттың көңіліндегі алаңда осы. Әрі күн санап күшейген онлайн алаяқтық мәселесі де күн тәртібінен түспей тұр. Несиеге жаңа шектеу қою, оны бермеу деген менің ойымша бүгінгіні енді ол дұрыс шешім деп ойламаймын. Біздің айтып отқанымыз несиені алғысы келмейтін азаматтарды алаяқтықтан қорғау. Ол үшін, егер несиені алам десе, онда керісінше болу керек, олар ЕГОВ-қа кіреді, несиені алатын адамдар, олар жаңағы тиісті кнопкаға басып, мен несие алғым келеді деген кнопкаға баса салады, болды. Бұл қорғау. Ал қаржы нарығын реттеу агенттігінің басшысы Мәдина Әбілқасымова онлайн несиеге тыйым салу халықтың шамадан тыс несиелену деңгейін төмендетпейді деп отыр. Өйткені кредит алғысы келген адам банк филиалына барып қажетті қарызын оп-оңай рәсімдейді. Сондай-ақ қаржы ұйымдарына проблемалық қарыздарды реттеуге бағытталған жаңа талаптар қойылған екен. Ол әсіресе әлеуметтік осал топ өкілдерінің мәселесін реттеуге мүмкіндік бермек. Олардың қарызы бойынша мерзімі бірнеше жылдан өтіп кетсе, олардың жағдайы болмаса, қаржы жағдайы болмаса, осыны төлеуге, қайта төлеу графигіне қайта кіруге ондай мүмкіндігі жоқ болса, оларға біз осы жекелеген жоспарлардың аясында оларға или толығымен немесе оның частичный списание задолженности жасау керек деп осындай талап қойды. Яғни банктер мен микроқаржы ұйымдары проблеманы шешудің жолдарын ұсынуға тиіс, әрі әр мәселе жеке қаралады. Мысалы, жыл басынан бері қаржы ұйымдары әлеуметтік осал топ санатына жататын 44 мың тұрғынның берешегін кешірген. Ал алматылықтар аз қамтылған отбасылардың кредитін есептен шығарған дұрыс деп отыр. Көмектесу керек малообеспеченный. Не, үкімет жұмыс беріп жатыр ма халыққа? Жұмыс жоқ қой қазір. Халықпен де жұмыс жасау керек қой. Енді неше кредит алды, оның бәрін қарау керек, қандай жағдаймен деген сияқты. Если совсем малообеспеченный, то это правильно было бы. Нужда их заставляет, они не просто так берут. В ту же школу, на продукты, на одежду детям. Депутаттар тұтынушылардың құқығын қорғауға бағытталған шаралар жалғасуы қажет деген пікірде, сондықтан талқыланып отырған заң аясында бірқатар жаңашылдықтар енгізбек. Социально уязвимым слоям населения әлеуметтік осал топ өкілдері үшін несиелері бойынша төлем мерзімін міндетті түрде кемінде 3 ай мерзімге кейінге қалдыру мүмкіндігі ұсынылады. Сондай-ақ ай сайынғы төлемді 50 және одан да көп пайызға азайту көзделіп отыр. Бұдан бөлек банктік қарыздарды мерзімінен бұрын өтеген үшін және шағын несиелер бойынша да айыбақы өндіруге тыйым салынады. Сондай-ақ агенттік жыл соңына дейін 1 миллион 400 мың борышкердің мәселесін қарастыруға ниетті. Яғни несиесін қайта құрылымдап, бірінің ставкасын төмендетіп, келесінің несие мерзімін ұлғайтып, өсімпұлын қысқартуға ықпал етпек. Нұрболат Жаңабекұлы, Нұркен Тоқмұрзин, Қобылан Өтегенов, Информбюро, Астана.